Хабарым жалғастырамыз. Өрге басар кәсіптің негізгі кепілінеді. Кәсіпін жаңа бастаған кәсіпкер қай қадамынан қателеспеу керек. Сөзің шыны керекті. Алғашқы адымын анық болсын. Өйткені кәсіптің көзі қадамыңнан қате кетпеуде. Ал адымың анық болмаса, адасуың әбден мүмкін. Бизнесте де солай. Бизнес баланың ойын емес әрине, бірақ байыпты жасалмаған алғашқы қадам адастырады. Ал кәсіптегі қадамыңның қалт кетпесі үшін, алғашқы қадамыңнан адаспау үшін бизнесте маркетингтік саясат жасалады. Ал маркетингтік саясат кәсіпкер үшін нарықта зерттеуден бастау алады. Ол тұтынушылардың, бәсекелестердің және сауда-саттық мінез құлқын талап тілектерін түсінуге бағытталған. Маркетингтік зерттеу нарық, бәсекелес, баға, тұтынушылар, кәсіпорын әлеуеті жөндегі мәліметтерді жинау, өңдеу және талдаудан құралады. Кәсібін жаңадан ашқан кәсіпкер үшін мұндай зерттеудің нәтижесі кәсіпорынның стратегиясы мен тактикасын таңдауда көмегін тигізеді. Сондай-ақ кәсіпорынның мақсатына сай маркетингтік зерттеудің әртүрлі формасы қолданылады. Маркетингтік зерттеулердің негізгі түрлері: макрожүйені талдау, нарықты зерттеу, кәсіпорынның әлеуетін талдау, тәуекелге бару мүмкіндіктерін талдау, кәсіпорынның ішкі ортасын зерттеу, бәсекелестерді зерттеу, тұтынушыларды зерттеу, тауар сапасын зерттеу, тауар немесе қызмет құнын зерттеу, жарнамалық зерттеу, делдалдарды зерттеу. Маркетингтік саясат құруда ең маңыздысы тауар өндіруші кәсіпорынның нарықтық мүмкіндіктерін талдау және жоспарлау болып табылады. Ал келешекке арналған жоспарлау фирма басшыларын іс келешегін алыстан ойлауға, оны күні бұрын білуге итермелейді. Бақылауға алынған іс-әрекет көрсеткіштерін анықтауға мүмкіндік береді. Кәсіпорын жұмысын ұтымды үйлестіруге көмектеседі. Міндет пен мақсатты анық білуге, сондай-ақ күтпеген кездейсоқ өзгерістерге күні бұрын дайын болуға мүмкіндік береді. Көбінесе кәсіпкерлер ісін бастар алдында олар зерттеу жұмыстарын жүргізбейді. Мысалы, кім олардың тұтынушылары, сонан кейін қандай мөлшерде олар сол тауарды, тиісті тауарды алады, қандай сапасында тауарды алады. Сондықтан кейбір уақыттарда әрине кәсіпкерлер кәсіпорнын ашып, сонан кейін барып ойлана бастайды оны қалай өткізу жағын. Union Fairlight компаниясының басшысы да бизнесті бастағанда осы қағидаға сүйеніпті. Нәтижесінде Алматы облысына қарасы Қапшағай қаласынан 15 километр қашықтықта орналасқан Заречный елді мекенінде бірегей зауыт бой көтерген. Онда жанартау әйнегі үгітіліп, перлит өндіріліп шығарады. Бұл Орта Азия мен Қазақстандағы мұндай типтегі алғашқы өндіріс орны. Жоғары технологиялық кәсіпорынның басшысы Светлана Чиканова бизнесін жолға қойып, одан пайда табудан бұрын бірталай қиыншылықтармен кездескендігін айтады. Тауарды таратып, оны шығыныңды өтейтіндей көлемде сату ең қиыны, дейді директор ханым. Сондықтан осы ретте реализаторлар салғырттығы басымызға таяқ болып тиді, дейді ол. Мы имели тоже горький опыт, мы через это прошли. Алғашқы сәтсіздігіміз тауар таратудан басталды. Сатуға жоспарланған айлық көлеміміз өтпей туралап қалды. Неге? Өйткені маркетингтік саясатымыздың солқылықтығы себеп болды. Содықтан кәсіпті алғаш бастаған сәттен ақ кез келген кәсіпкер ең бірінші өнімін кімге сататынын, оған сұраныс қаншалықты көлемде болатынын анықтап алу керек. Ал бұл маркетингтік саясаттың басты қағидасы. Қазір зауыт айына 5000 текше метр перлит өндіреді. Құрғақ түйіршіктерді агрономдар жертің айтуға қолданса, құрылышылар үй салуға, мұнайшылар төгілген жанармайды жинауға жаратады екен. Сондай-ақ экологиялық таза перлит сырлы бояумен түрлі құрылыс қоспаларын дайындауға арналған таптырмас тауар көрінеді. Это большой секрет. Бұл үлкен құпия, бірақ сіздерге ашып айтайын. Осыған дейін біз өңделмеген перлитті өзге мемлекеттерден сатып алып Қазақстанға келетінбіз. Алайда жақын арада елімізде де жанартау барын анықтадық. Енді перлит өнімін алыс шетелге шықпай-ақ өндіруге болатынын білдік. Әрине, біз үшін бұл үлкен қуаныш.
Дұрыс ұйымдастырылған маркетингтік саясаттың арқасында Светлананың өндірісі өрге басты. Кәсіпкер өз ісінің бизнес жобасын ұтымды құрастырып, ағымдағы операцияларды жіті бақылап отырды. Нәтижесінде болашақтағы өзгеріс мүмкіндіктері мен мәселелерін көрегендікпен болжап, өз ісін өрістету болашағын айқын анықтап алды. Мамандарда маркетингтік саясаттың мықтылығы бизнестің кепілі деген пікірде. Ең алдымен ол кәсіпкер өз үшін анықтап алу керек. Немен айналысатын, және кім үшін, оның тұтынушылар кім, ол тұтынушылардың саны қанша, мысалы, сонан кейін бірінші жылдары қанша қаражаты, мысалы, түсетін сол тұтынушылардан, сонан кейін ол тұтынушылардың осы тауарға деген талаптары қанша, қандай, сол талаптарын білу керек. Бизнес жоспар келесі мәселелерді шешу үшін қажет. Кәсіпорынның мақсаттарын қалыптастыру, нақты сандық көрсеткіштерді жүзеге асыру және ұйымдастырушылық бағдарламаларды құрастыру. Қойылған мақсаттарға жетуді қамтамасыз ететін өзара байланысқан өндірістік, маркетингтік және ұйымдастырушылық бағдарламаларды құрастыру. Қаржыландырудың қажетті көлемін анықтау және оның көздерін іздестіру. Жобаны жүзеге асыру кезінде кездесетін қиыншылықтар мен мәселелерді анықтау. Жобаны жүзеге асыру үрдісін бақылау жүйесін ұйымдастыру. Инвесторларды жобаны қаржыландыруға тартатын түбегейлі негіздеуді дайындау. Осы айтылғандардың үшіншісі әрі ең күрделісі қаржыландыру мәселесіне тоқтала кетейік. Даму қоры бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасы аясында кәсіпкерлерге субсидия және кепілдеме алуға мүмкіндік береді. Яғни шағын және орта бизнесті мемлекеттік қолдаудың арқасында кәсіпкер банктен алған несиесін 7%-бен өтеуге мүмкіндік алады. Оған қоса кәсіпкерге 50% көлемінде кепілдеме беріледі. Жергілікті жерлерде кәсіпкерлерге қызмет көрсету орталықтары ашқанбыз. Сол қызмет көрсету орталықтарында консультанттар отырып, олар мысалы бұғанда бизнес жоспарды даярлау жөнінде олар мысалы тиісті консультация бере алады. Өз ісін өнімді дөңгелетіп алған Светлана да дамудан қолдау тапқандардың бірі. Вы знаете, надо просто не бояться. Алға адымдап, қорықпай, батыл қадаммен басу керек. Қазақстан әлі жас мемлекет. Мұнда істелмеген істе басталмаған шаруа да көп. Бизнес ашуға мүмкіндік мол. Сондықтан екі қолды түріп алып, жұмысқа кірісу керек. Қалған жағдайды мемлекет кәсіпкерлерге жасап берді. Яғни мамандар айтқан мықты маркетингтік саясат өрге басар кәсіптің негізгі кепілі. Ендеше жақсы жоспарланған жоба жаңа басталған бизнестің жарты жұмысының біткенімен тең.